Алматы бастау халықаралық студенттік кинофестиваль аяқталды. Түрлі жанрда сынға түскен 27 туындының үздігін анықтау үшін Ресейден, Ұлыбританиядан тіпті Голливудтан келген мамандар студенттік қазылар алқасымен бірге төрелік етті. 5 күнге созылған кинофестиваль барысында шетелден келген мамандар, қонақтар мен қазылар алқасы, шеберлік сыныптар мен шығармашылық кездесулер өткізді. Және додаға түскен кинотуындылар Бекмамбетов синема кинотеатрынан бірнеше күн бойы тегін көрсетілді. Ал фестиваль жүлдегерлерінің ішінде қазақстандық жас өнерпаздар да бар. 350-ден астам фильмдер жіберілді. Жан жақтан бір ең кемінде 35-40 мемлекеттен. Таңдау комиссиясы бір жарым ай жұмыс істеді.